Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгінгі сабағымызда сіздермен осындай әдемі салфетка подставканы тоқитын боламыз. Екеуі өте ерекше осындай әдемі салфетка. Мына жерде түсі қатты қанық қылып көрсетем, бірақ онда қатты қанық емес. Типа морковный сияқты болып көрінеді. Міне жасылы және осындай оранжевый түсті жіптен тоқылған өте әдемі ерекше осындай бізде салфетка. Бұл салфетканы тоқу үшін біздерге жіп, крючок және қайшық қажет болады. Менде жіп 100% акрил, 50 граммда 150 метр және 3,5 мм крючокпен тоқитын боламын. Дайын болсақ, сабағымызды бастайық. Ең бірінші біздер осындай основа тоқу алуымыз қажет. Тоқылу мен каналында бар, сілтемесін описание қалдыратын боламын. Менде мына жерде 7 қатар тоқылған. Сіздер көп немесе аз тоқсаңыз болады. Бастысы мына прибавканы, әрбір қатардағы прибавканы дұрыс тоқсаңыз болды. Енді осы жібімізді қимаймыз. Қимаймыз да. Басқа түсті жіптен аламыз. Менде ол жасыл түсті жіп алып, мына петлядан өткізіп аламыз. Өткізіп аламыз да. Соединитін петля тоқимыз. Міне петлямызға крючогымызды өткіземіз. Жібімізді ілеміз да. Крючоктағы петлядан өткіземіз. Яғни соединит петля. Әрбір петляға бір сайдин петлядан тоқитын боламыз. Осылайша тоқимыз. Екі, мына жерде воздушный петляға да соединит петля тоқимыз. Не осылайша қатарын соңына дейін тоқып аламыз. Екі, мына жергеден тоқимыз. Тоқып алып, біріктіріп, жібімізді қиып тастаймыз. Екі, мен тоқып алдым. Содан кейін мына жіпті қиып тастадым. Енді екі, мына екі жіпті осылай түйеміз да. Түйіп, екі үш рет осылай түйеміз да, қиып тастаймыз. Ары қарай неке осы жібімізбен тоқимыз. Бір воздушный петля тоқимыз. Осы петляға столбик безінеке де тоқимыз. Келесі петляға столбик безінеке де тоқимыз. Келесі петляға столбик безінеке де. Яғни әр бір петляға бір столбик безінеке де тоқитын боламыз. Айналдыра өзіміз топшайық.
неге мен тоқу алдым қатарының соңына дейін. Енді келесі қатар тоқитын боламыз. Бір воздушный петля тоқимыз, осы петляға столбик безіне кейде тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, үш воздушный, үш столбик безіне кейде тоқимыз. Енді 5 воздушный петля тоқимыз. 2, 3, 4, 5. 5 воздушный петля. Мына жерде 5 столбик қалдырамыз. 1, 2, 3, 4, 5. 6-сына столбик безіне кейде тоқимыз. Столбик безіне кейде тоқимыз. Келесі столбикке столбик безіне кейде. Столбик безіне кейде 3, столбик безіне кейде 4, столбик безіне кейде 5, столбик безіне кейде 6, столбик безіне кейде 7. 7 столбик безіне кейде. Қайтадан 5 воздушный петля тоқимыз. 3, 4, 5, 5 воздушный петля. 5 петля тастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6-сына. Столбик безіне кейде тоқимыз. Столбик безіне кейде бізде 7 столбик безіне кейде болады. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 столбик безіне кейде. Неге осылайша етіп, қатарын соңына дейін айналдыра тоқып шығамыз. 5 воздушный петля, 7 столбик безіне кейде. Не қатарын соңында 4 столбик тоқитын боламыз. Сонымен не алдыңғы тоқылған 3 петля мен 7 петля болады. Өзіміз тоқып шығайық. Неге мен тоқып алдым қатарын соңына дейін. Енді келесі қатар тоқимыз. Үшін бір воздушный петля тоқимыз да. Осы петляға столбик безіне кейде тоқимыз. Келесі петляға столбик безіне кейде тоқимыз. 2 петля тоқыдым. Енді жіпті крючок әлеміз. Столбик сына кетім тоқиымыз. 9 столбик сына кетім тоқиымыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 столбик сына кетім. Енді мына жерде бізде 7 столбик безіне кеді бар, е? Осының 5 столбик безіне кеді тоқимыз біздер. Яғни міне, бірінші петлян тастаймыз, екінші петлядан бастап тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 5 столбик безіне кеді тоқтық. Енді неке тағы біреуін тастадық, е? Енді мына жерге 5 воздушный петля бар аркаға осыған 9 столбик сына кетім тоқиымыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 столбик сына кетім. Тағы да мына жерге 5 столбик безіне кеді тоқимыз. Бірінші петляны тастаймыз, екінші петлядан бастап 5 столбик безіне кеді тоқимыз. 3, 4, 5, 6. Осылайша етіп қатарды соңына дейін тоқып шығамыз да. Неге мына жерде бізде басында 2 петля тоқылды, 2 столбик безіне кеді. Енді соңында 3 столбик безіне кеді тоқимыз. Яғни мына петляны тастап 3 петляны тоқып қатармен біріктіріп аяқтаймыз. Өзіміз қатарды соңына дейін тоқып алайық. Неге мен қатарын соңына дейін тоқып алдым. Енді біздер мына жерге
столбик с накидом тоқимыз. Бір воздушный петля тоқимыз. Столбик с накидом тоқимыз. Бір воздушный петля тоқимыз. Столбик с накидом, воздушная петля. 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 Столбик с накидом. Сол столбик с накидом, орталарында воздушный петля бар. Енді мына жерде бізде 5 столбик без накида. Осының ортаңғысына, яғни 3-ші столбикке біздер столбик с накидом тоқимыз. Біреу. Онан кейін қайтадан столбик с накидом, воздушный петля. Столбик с накидом, воздушный петля. Столбик с накидом, воздушная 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 петля. Столбик с накидом. Ортадағы петляға 2 столбик без накида. 2 осылайша тоқитын боламыз. Қатардың соңында 2 мына жердегі не? Мына петляға не ең соңғы петлямызға 2 ортада я біздің 3-ші петлямыз. Осы петляға столбик без накида тоқимыз да қатарды біріктіріп аяқтайтын боламыз. Айналдыра өзіміз қатарды тоқып шығайық. Неке қатарын соңына дейін тоқып алдым. Соңында біздер столбик без накида тоқыдық. Енді неке мына петлямен біріктіреміз да қатарымызды аяқтаймыз. Сонан кейін жібімізді қиып тастаймыз. Түйеміз. Енді жасыл жіппен обвязка жасап шығамыз. Жасыл жіппен обвязка жасаймыз. Екі. На петляға столбик без накида. Осыған біздер жібімізді біріктіріп аламыз. Столбик без накида тоқимыз. Столбик без накида тоқимыз. Онан кейін неке? На петляға. Бірінші петля бізде. Осыған столбик без накида тоқимыз. Петляны өзіне тоқимыз. Неке? Столбик без накида тоқимыз. Онан кейін, мына жерде воздушный петля бар, я? Осы воздушный петляға да столбик без накида тоқимыз. Онан кейін, пико. 3 воздушный петля. 3-ші петляға біріктіреміз. Мына жерде столбик без накидаға столбик без накида тоқимыз. Онан кейін пико. Екі. Екеу. Үшеу. Екі. Келесі петля столбик без накида тоқимыз. Онан кейін не бізде воздушный петля. Осы воздушный петляға да столбик без накида тоқимыз. Тағы пико жасаймыз. Екеу. Үшеу. Келесі петляға столбик без накида, не, воздушный петляға да столбик без накида тоқимыз да,
Пико. Шу. Пико. Ноги. Петля столбик без накида. Воздушная петля столбик без накида. Пико. Кю. Шу. Столбик без накида, воздушная петля, столбик без накида, пико, шу, пико, столбик без накида, воздушная петля, столбик без накида, пико. Столбик без накида. Воздушная петля, столбик без накида, пико, шу, один столбик без накида, столбик без накида, столбик без накида. Услышай, это токоп шагамыз. Неге мен қатарын соңына дейін тоқып алдым, енді біріктіретін кезде біздер міне бірінші петля емес, онан кейінгі петляға біріктіретін боламыз. Кейін біріктіреміз және қиып тастаймыз. Түйіп, мына жіпті жасырамыз және басқа жіптердің барлығын жасырып қоятын боламыз. Мінекемен артық жіптердің барлығын жасырып қойдым, сонымен біздің салфеткіміз дайын. Кей осындай әдемі болып шығады. Достар, сіздерге видео сабақ ұнады деген ойдамын. Егер видео сабақ бойынша қандай да бір сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, комментария қалдырыңыздар, видео лайк басыңыздар, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі сабағымызда кездескенше, сау болыңыздар!